Құрметті оқушы, саламатсыз ба? Бүгінгі видео біз сіздермен қауіпсіздік ережені бұзу салдары туралы талқылаймыз. Осы видеода біз сіздермен техника безопасности қауіпсіздік ережесі кабинетте немесе жеке компьютермен жұмыс істегенде қандай ережелерді ұстану керек, не үшін ұстану керек, сол туралы сөйлесеміз. Ең бастысы, кабинетке кіргенде өз дисциплинаны сақтау керек. Дисциплина ол қай жерден басталады? Кабинетке кіргенде бірінші мұғалімден, ұстаздан рұқсат сұрау керек. Кабинетке кіруге бола ма? Екіншіден, кабинетке кіргеннен соң сол кабинеттегі компьютер, ноутбуктарды мұғалімнің рұқсатсыз қосуға болмайды. Үшіншіден, компьютермен жұмыс істегенде, компьютердің кабинетіне кіргенде аяқ астына қарау керек. Мүмкін бір жерде жатқан проводтарға тиіп кетуі мүмкін. Ол өте сіздің денсаулығыңызға қауіпті. Компьютерге отырғанда өз үстеліңізге тыс заттарды қоюға болмайды. Мен айтқаным ол тамақтар, су егер клавиатураға құйылып кетсе, онда замыкание болады да, мүмкін бір клавиатура келесі жолы істемей қалады. Келесі, компьютерді мұғалімнің рұқсатыңыз қосуға болмайды. Рұқсат сұраңыз, егер мұғалім сізге қосуға болады десе, қоса беріңіз. Проводтарды қолмен ұстауға болмайды. Және де су қолымен вообще ешқандай құралдарды ұстауға болмайды. Кабельдер мен проводтарға тиіспеңіз, мониторға тиіспеңіз. Компьютердің алдында қолдарыңыз сүртілген болсын. Компьютердің алдында отырғанда бұрылғанда тез қимылдарды жасамау керек. Шынтағымен бір жерге тиіп кетіп, компьютерді сындыруға болмайды. Ал компьютер өте қымбат құрал деп айтуға болады. Өзіңіз сол компьютер егер сынып қалса, егер компьютермен істемей тұрса, қосылмай тұрса, өзіңіз тырыспаңыз оны қосуға, жөндеуге. Бірінші қолыңызды көтеріп, ұстаз, менде компьютерім сынып қалды. Не істеймін? Қосылмай тұр. Сонда сізге мұғалім нұсқаулық береді, немесе көмектеседі. Компьютердің алдында отырғанда келесі осындай ережелерді ұстану керек. Ең бірінші, компьютердің алдында 50-70 сантиметр болу көзіңіз дистанция. Екінші, аяғыңызды полға қойыңыз, бекітіңіз, өкшеңіз полда болу керек. Осанкаңыз дұрыс болу керек. Отырғанда өзіңізді бос ұстаңыз, напряжение болмасын. Дүз ұстаңыз арқаңызды. Және де 5 минут сайын компьютерден тұрып, 5 минутта емес, 5 минут сайын жай ғана сыртқа мұғалімге қарасаңыз, бір терезеге қарасаңыз болады. Неге дейсіз, онда компьютер алдында көп көзді жұмбай отыруға болмайды. Көзіңізді жұмып отырыңыз, әр уақыт сайын көзіңізді жұмып отырыңыз. Осындай ережелерді сақтасаңыз, онда сіз компьютердің алдыңызда өз денсаулығыңызды қорғайсыз. Қазір мен кішкентай бір квизді жасап көрем. Ол квиз осы видеоның астында сілтемесі болады. Өзіңіз жасап көруге болады, немесе оқушыларыңызға бересіз. Қазір біз ережелерді қарап шығамыз. Или жоқ, өзіңіз осы тестті өтсеңіз болады негізі. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыз.